Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермен, Қазақстан Ақтау телеарнасы болашағы біртұтас ел айдарының жалғасы іспетті, қазақ тілін үйрену бақытындағы кезекті сабағын назарларыңызға ұсынады. Здравствуйте, уважаемые телезрители! Телеканал «Казахстан Актау» предлагает вашему вниманию очередное занятие по изучению казахского языка, как продолжение передач под рубрикой «Болашағы біртұтас ел». Бүгінгі сабағымыз «Мәдениеттілік асыл қасиет» деп аталады. Наш сегодняшний урок называется «Культурность – благородное качество». Сабақтың мақсаты – мәдениеттілік туралы мағлумат беру және жаңа материалды меңгеру. Цель урока – освоить новые слова и словосочетания на тему «Культурность – благородное качество» и научиться их использовать в разговорной речи. Мәдениеттілік қоғамдық құрылыс ас ішер алдында қол жуудан бастап, адамзаттың ақылы мен ойының бейгіне дейін қамтитын кейін ұғым. Мәдениетті болу ең алдымен адам қоғамы жасаған рухани байлық ғылым негізін игерумен тығыз байланысты. Мәдениеттілік адамның қоғамдық ортада өзін ұстауынан, әрекетінен, тәрбиесінен көрініп тұрады. Мәдениетті адамның жақсы қасиеттерінің бірі сыпайылық. Сыпайылық адамдарды құрметтеуден, адамгершілік қатынастардан тұрады. Өзгелерді сыйлау, оларға әдепті ілтипат білдіру өзін мәдениеттімін деп есептейтін әр адамға тән қасиет болу керек. Культурность человека видна от того, как он ведет себя в общественной среде, от его действий и воспитания. Одним из лучших качеств культурного человека является его вежливость. Мәдениеттіліктің тағы бір белгісі – қарапайымдылық және кішіпейілділік. Мәдениетті адам орынсыз мақтанбайды, өз қабілетін асыра бағалаудан аулақ болады. Басқалардан үйренуге намыстанбайды. Одним из признаков культурности является скромность и учтивость. Адамның мәдениеттілігі оның өзін ұстауынан, сөзінен, әрекетінен, жүріс-тұрысынан, затқа, адамдарға қатысты көзқарастарынан көрінеді. Жеке адам мәдениетінің өлшемдеріне адам өмірінің барлық жағы еңбекке, қоғам мүддесіне қатысты ұстанымы, басқа адамдармен қарым-қатынас мәдениеті өзін ұстауы, киінуі, жұмыстан бос уақытында немен шұғылданатыны кіреді. Иә, адамның жеке бас мәдениеттілігі оның өзіне қоятын талабына байланысты. Ол адамның қызмет бабында өз ұстанымында тұра білуінен, түрлі әкімшілік қысымға қарамастан, шындықты қорғай білуінен, қиын жағдайларда моральдық дұрыс таңдай жасай білуінен көрінеді. Культура личности человека зависит от требований к самому себе. Егер мәдениетті адам көпшілік алдында біреуді сынаса, жолдастық шын пейілмен адамның қателігін түзеуге тілектестік тұрғыдан айтады. Сыпайы адамның жанында адам өзін ыңғайсыз сезінбейді. Олар өздерін еркін табиғи жағдайда ұстайды. Мәдениетті адамның мінезіндегі тағы бір маңызды нәрсе ол айналадағы адамдарға қайырымды келеді. Мәдениетті адам тәртіпті, ұйымшыл және ұстамды. Оған дәлдік және жинақылық сияқты бағалы қасиеттер де тән. Тәртіпті адамдар үнемі өздерін ұстамдылыққа, ұжым алдындағы жауапкершілікке тәрбиелейді. Культурный человек дисциплинирован, организован и сдержан. Ему присущи такие ценные качества, как точность и собранность. Дисциплинированные люди постоянно себя воспитывают сдержанности, ответственности перед коллективом. Ал енді құрметті көрермен, назарымызды келесі мәтінге аудара отырып, тілдік қоржынымызды жаңа сөздермен толықтырсақ. Мәдениет. Мәдениет – ол жеке адамның өмір сүру мақсаты мен құндылық жүйесі. Адамның өмір сүрген ортамен қарым-қатынасы, ол өзара қарым-қатынас нәтижесінде қалыптасатын ерекше құбылыс. Мәдениет адамдықтың өлшемі, сондықтан мәдениет адаммен тікелей қатынаста өмір сүреді. Ол қатынастың мәні мынада: адам бұрыннан жасалып келген мәдениетті бойына сіңіреді, қабылдайды, өзінің болашақ қызметінің алғышартына айналдырады. Сөйтіп өз білімін, икемін, қабілетін дамыта отырып, өзінің мәдениетті адамдық мәнін жасайды. Мәдениет дегеніміз адам баласының ұлттың және нәсілдің ішкі жан дүниесінің өлі мен аңылының, бояулар мен сұлбалардың полифониясының сыртқа шығуы, көрініс беруі діл мен дүниетанымның жолын дейді Мейірхан Ақтәулетұлы. Халқымыз жақсы мінез құлқымен, өнегелі ісімен көзге түскен кісіні әдепті кісі деп ардақтайды. Адамның әдептілігі мен мәдениет деңгейі оның сөйлеген сөзінен, істеген ісінен, мінез құлқынан, әртүрлі жағдайда өзін ұстай білуінен, қарым-қатынасынан, жалпы барлық жүріс-тұрысынан көрініп тұрады. Халық әдепті адамды мәдениетті екен деп сыйлайды. Бүгінгі сабақта кездескен жаңа сөздермен танысайық. Сөздік жұмысы. Өркениет. Цивилизация. Сұлба. Силуэт.
Дил. Менталитет. Дүние танымның жылына. Основа мировоззрения. Ойпыл-тойпыл сөйлеме. Не говори бессмысленно. Қырсық. Капризный. Антымақ болу. Быть в согласии. Бір мойын. Упрямый. Дөреклік. Грубость. Мән беру. Придавать значение. Құлақ салу. Прислушаться. Адамның қоғамда көпшілік құрметі мен сеніміне ие болуында, орнымен дәйекті сөйлей білуі, тауып айтатын тапқырлығы үлкен рөл атқарады. Сондықтан тіл қоржынға мәйекті мақалдарды ұсынамыз. Мәдениетті адам тағалы атпен тең. Воспитанный человек, что подкованный конь. Әдепсіз өскен адамнан тәртіппен өскен тал жақсы. Плохо воспитанный человек не стоит хорошо ухоженного дерева. Жақсы ай мен күндей, әлемге бірдей. Мудрый, как солнце и луна, весь мир освещает. Терминологиялық хабаршы бұл бөлімде Қазақстан Республикасы үкіметінің жандағы Республикалық терминология комиссиясын бекіткен терминдермен таныстырамыз. Зависимость линейная. Сазақтық тәуелділік. Задача. Есеп. Задача корректно поставленная. Қисынды қойылған есеп. Задача некорректно поставленная. Қисынсыз қойылған есеп. Задача текстовая. Мәтіндік есеп. Закон арксинуса. Арксинус саңа. Закон больших чисел. Үлкен сандар заңа. Закон двойного отрицания. Қос терістеу заңа. Закон переместительности. Орын ауыстырымдылық заңы. Значение среднеарифметическое. Арифметикалық орта мен. Значение функции наибольшее. Функцияның ең үлкен мәні. Значение функции наименьшее. Функциясының ең кіші мәні. Среднее значение функции. Функцияның орта мәні. Извлечение корня. Түбірді табу. Идемпотентность. Идемпотенттік. Измерение. Өлшеу. Изображение геометрическое. Геометриялық кескін. Индукция математическая. Математикалық индукция. Интеграл двойной. Қос интеграл. Интеграл кратный. Еселі интеграл. Интеграл криволинейный. Қисық-сызықты интеграл. Интеграл неопределенный. Анықталмаған интеграл. Интеграл несобственный. Меншіксіз интеграл. Интеграл собственный. Меншікті интеграл. Интегрирование. Интегралдау. Қазақстанда бір шаңырақ астында өмір сүріп жүрген түрлі ұлттар мен ұлыстардың бірлігі, ынтымағы басқа мемлекеттерге үлгі. Елімізде соңғы уақытта қазақша сөйлейтін өзге ұлт өкілдері айтарлықтай көбейгені де басты жетістігіміз. Бұл нағыз патриоттардың қазақ жеріне мемлекеттік тілге деген құрметі болар. Олар тек қазақ тілін ғана емес, халқымыздың салт-дәстүрі мен әдет-ғұрпын да құрметтейді. Қай кезеңде болмасын, көп тілді меңгерген халықтар мен ұлттар алдыңғы қатарлы елдің қатарына кірген. Қазіргі таңда әлемнің алпауыт мемлекеттері көп тілді, әсіресе халықаралық тілдерді меңгеруді маңызды міндет деп санайды. Сондықтан бізде өз халқымыздың қарыштап дамып, өркениеттен кенже қалмау үшін көп тілді меңгеруіміз қажет.
Мұны Ақтаудағы нөмірі 5-ші орта мектептің оқушылары жақсы түсінеді. Бұл 7-ші ғысыныбы. Бұл топта бірнеше өзге ұлт өкілі оқиды. Гүлсім Байрамова мен Алия Гусейнова Әзірбайжан қыздары. Екеуі де қазақ тілін еркін меңгеріп, мемлекеттік тілде жақсы сөйлейді. Гүлсім болашақта журналист болғысы келеді. Сол себепті қазірден бастап көптеген қазақша кітаптарды сүйіп оқиды. Болашақ тілші бос уақытында сіңілме қазақ тілін үйретемін дейді. Мен қазақ тілінді жақсы білемін. Өткені мен достарым мен қазақша сөйледім. Мұғалімдерім мені жақсы үйреткен. Біздің Әзірбайжан тілі қазақ тілі мен сәйкес келеді. Сол үшінде мен қазақ тілін жақсы меңгердім. Менің отбасымда атам анам қазақша сөйлемейді, бірақ олар түсінеді қазақша. Менің сіңлім бар, ол 1-ші сыныпта оқиды. Ол да өте жақсы меңгереді қазақ тілін. Мен оған үйретемін кітап, алма, жұлдыз деген қалай болады қазақша. Ол айтады, қазақ тілі Әзірбайжан тіліне тілімен сәйкес келеді. Ал келешекте дәрігер болғысы келетін Әлия бос уақытында Абай атамыздың шығармаларын оқыған сүйеді екен. Бүгінде оннан астам өлеңдерін жатқа біледі. Мен қазақ тілін кішкентай кезімде үйрендім. Мен кішкентай кезімде досым барды, ол маған үйретті. Тағы мен қазақ тілі тілінде сабағында үйрендім. Біздің Әзірбайжан мен қазақ тілі ұқсайды. Олардың салт түстері бірдей. Мысалы, қыз құру, тұсау кесу, қазақ халқының Әзірбайжан халқымен салт дәстүрі бірдей. Мысалы, беташар, қыз құру, тұсау кесу, сүндет той тағы басқалары. Біздің отбасымызда менің әкем қазақша біледі. Анам түсінеді, сөйле алмайды. Інім де, қарындасым да біледі. Оларға мен сабақтарын көмектесемін, оларға істеуге. Бір сыныпта оқитын бұл қыздар белсенді оқушы, сабақтарын үздік оқып, мектептің барлық іс-шараларына қатысады дейді мұғалімдері. Осы екі қызда қазақ тілі пәнін өте жақсы біледі. Қазақ тілі сабағында белсенді қатысады, берілген сұрақтарға нақты толық жауап бере алады. Оқыған мәтіндерді толық мазмұнын айта біледі. Енді әрқайсына тоқталатын болсақ, Байрамова Гүлсім осы қазақ тілінің грамматикасы бойынша өте жақсы меңгерген бала, диктанттарды өте сауатты жазады, жаттауларды да тез жаттап алады. Және Байрамова Гүлсім көптеген сайыстарға қатысып жүлделі орын алып жүр. Ал Гусейнова Алияға тоқталатын болсақ, бұл бала қазақ тілінде өте еркін сөйлейді. Мақал-мәтелдерді тез жаттап алады, диктанттарды, жаңа шығармаларды сауатты жазады. Бұл балалар берілген мәтіндер, сұрақтар, қазақ тілі туралы, Қазақстан туралы, салт-дәстүрлер туралы өте терең меңгеріп, басқа балалармен де әрдайым бөлісіп жүреді. Қазақстанның көп ұлтты халқының татулығы, ынтымақтастығы, бейбітшілігі біздің еліміздің ең басты байлығы. Ішкі тұрақтылық пен келісімнің, ұлттық бірліктің мызғымастығы Қазақстанның экономикалық, әлеуметтік, саяси және мәдени дамуының негізгі факторы болып табылады. Себебі біздің болашағымыз бірлікте. Мәдениет қоғамның материалдық және рухани байлығының жиынтығы. Қоғамның материалдық дәрежесі жоғары болған сайын, рухани өмірде жоғары болмақ. Ғылым мен техника қарыштап тамып кеткен осы бір алмағайып заманда өзінің маңызын жоймаған кей қауыстың 63 жасында өзінің ұлына арнап жазған кітабындағы «Эй, перзентім, тамақтан аш қалсаң да, ақыл парасатқа
тоқ бол. Адамдарға дөрекілік жасама, ойпыл-топыл сөйлеуден сақтанып тіліңді тайып ұста, сонда ғана сен әрқилы қырсықтардан аулақ боласың. Адамдар бойында жоқ және болып та көрмеген қасиеттерді сенде бар деп мақтаса, ондай мақтауға сеніп мардымсыма. Шынайы ілімге ынтық бол. Өз айтқаннан қайтпайтын бір мойын болмай, өзгелердің де айтқанына мән беріп, құлақ сал деген насихат сөздерін өмірлік ұстаным ету біздің де парызымыз. Құрметті көрермен, сіздермен бірге болған әріптесім Әсем Сартбаева және де мен Мұхамбет Қазанғап. Эфирде қайта көріскенше аман сау болыңыздар.